Қарасу өзенінің бойынан орын тепкен отбасы аллеясында үлкен мереке. Қол ұстасқан 9 жұп өмірдің жаңа сатысына қадам басып, ресми түрде некелерін қиды. Асыл мен Лаура айтулы күнді ізгі іспен ұштастыруды құп көріпті. Отағасы атанған күйеу жігіт ер азамат ретінде бір міндетімнен құтылдым дейді. Ендігісі қолына қондырған ақ құсына асыл жар бола біліп, үй тұрғызып, бала өсіру. Бүгін күн эко жоба жетекшісі хабарласып, бізге осындай айтулы іс-шара болады дегендіктен, біз осы қуана келістік, өзімізді толқып тұрмыз әрине. Бұл мінекей ағаштар отырғызып, осындай игі іс жасап жатырмыз. Бұл ағаштардың да біздің өміріміз, отбасы құрып, өміріміз жаңадан басталғандықтан, бұл ағаштардың да өмірі жаңадан басталып жатыр. Соған байланысты мінекей енді болашақта осы ағаштар өсіп, біз отбасымызда Құдай қаласа алтын той дейді, сондай кездерде небере шөберелерімізбен келіп осы ағаштың саясында бір қуанып, біз осындай жерде осындай іс-шара болған, соған қатысқанбыз дегендей қылып айтсақ деген ойдамыз. Жас отау иелерінің қуаныштарына ортақтасқан аға буын өкілдері ақ баталарын беруге асық. Араларында күміс, алтын, тіпті гауһар той иелері де бар. Біздің үйленгенімізге 60 жыл болып кетті. Балаларымыз бен қыздарымыз пенсияға жетіп қалды. Мына осындай қартайсақ та осындай мерекеге шақырып, құрмет көрсетіп атқан мынау еліміздің жақсы адамдарына және патшамызға өте рахмет. Артыңда мал қалғанша тал қалсын. Ұрпақтар сабақтастығы мен асыл мұраны көздеген жоба отбасы мерекесіне орайластырылған. Алдағы жылдары да игі бастама жалғасын табады деген ниет бар. Салтанат Пердешқызы, Амантай Әуелбеков, Константин Гавшев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.